Қайырлы күн, құрметті көрермендер, эфирде сөзіңіз аузыңызда бағдарламасы және де мен Алиса Аманова. Ал бүгінгі студиямыздың қонағы сонау Астана қаласынан келіп отыр. Дәуренбеков Сағынбай Мырза, қош келдіңіз. Рахмет. Енді естіп жатырмыз, есту көру қабілеті нашар спортшылар арасында Қазақстан Республикасының чемпионаты өтіп жатыр екен қаламызда. Соған сіз бас төреші болып келіпсіз. Жалпы чемпионаттың өту барысы туралы айтып кетсеңіз. Чемпионат мына бірнеше жылдан бері осы мына сонша көп жиналған спортшылар жақсы екен. Себебі соның алдында осы биыл былтыр чемпионаттар өткенде мына басқа түрінен дойбы жүзден шахматтан тоғыз болмақтан көп болса бір 30-40 адам жиналатын. А бұл жолы 53 спортшы келді Қазақстанның 14 аймағынан. Ол өте жақсы деп есептейміз. Это уже не гейзарис, как гейзарис. Он же не омбис, а ей спортсы. День до вот сегас, ей спортсы. Кори мушелер закон балан спортшылар. Жалпы чемпионатқа спортшылардың дайындығы қалай, қызығушылығы қандай? Осы мына чемпионатқа, мына бұрынғы кезеткен, ойнап кезеткен ақсақалдармен бірге, жасы 70-тен асқандармен бірге қатар, мына кейбір командалар, жас спортшыларды да алып келдім. Мысалы үшін ол Атырау облысынан, Жамбыл облысынан, осы Ақтөбеде бір екі спортшы бар. Алматы облысынан бір спортшы бар. Сөйтіп жастар қайта келіп ойнағаны жақсы. Енді әрине қаражат жетпегесін олар да көп әкеле алмады басқа нелерді жастарын. Бәтір осы әкелген өзіне де шүкір деп айтуға болады. Енді әрине бұрынғы ойнап келе жатқандар олар жақсы ойнайды, жаңадан келе жатқандар олар тәжірибе алады. Қайта үлкендердің ойынына қарап солармен ойнап тәжірибе алады. Енді бір екі жылдықта олар да өседі, сосын үлкендердің орнына келе қояды. Енді жас ерекшеліктері мысалы ең жас спортшы 16-да Атыраудан келген. Енді ең үлкен спортшы ол неден Астананың өкілі Сәрсенбай Аман 70-тен асқысты. Жас ерекшелігі ауқымды дейсіз. Иә, кен. Мысалы үшін арасы бір 60 жастан асады деп айтуға болады. Енді біздің білуімізше сіз Астана қаласынан келіп отырсыз. Жалпы білгіміз келген Астана қаласында мүмкіндігі шектеулі спортшыларға қолдау қаншалықты жоғары, өз деңгейінде көрсетіліп жатады. Сол туралы білгіміз келеді. Мына Астана қаласына әрине спортшыларға жақсы көмек бар. Қаншамасы осы республикада дүниежүзілік жарыстар бар, соларға солардың бәрісіне біздің мүмкіншілігіміз бар. Қатысуға, иә. Мына өде сол он бір жыл болды Қайсат спорт клубы деген ашылды, әдейі арнайы мүгедектерге арналған спорт. Соның мүмкіншілік бойынша жіберіп жатыр. Мысалы үшін қазіргі неге паралимпиадаға да Рио Жанейроға да жіберілді. Бірнеше адамдарымыз дайындалды, ертеңіміз қыркүйек айында олар да жарысқа қатысады. Бірақ та тек Астананың бір өкініштісі бар, тек уже 6-7 жыл болды, сол не саламыз, әдейі арнайы спорт сарайын саламыз деген, сонымен Аллах бар әлі қорғалмайды, сол әлі шешілмейді ол жағы. Сіздің Қайсар спорт клубы туралы айтып кетсеңіз, қандай спорт түрлері? Бізде Қайсар спорт клубында 19 спорт түрлері бар. Ең мысалы үшін енді жасы деп айтуға болады, биылдыққа ашылған ол отырып ойнайтын волейбол, жайда пляжда волейбол. Олар бұрын бізде болмаған, солар нетілі. Қалғандар бұрыннан келе жатқан, мысалы үшін стол ойындары, тоғызқұмалақ, дойбы, шахмат, соның үшеуінде мен бапкер болып істеймін. Сосын пауэрлифтинг тек бар, жеңіл атлетика бар, сосын жүзу бар, күрес барсы жайда басқа тағы да түрлері бар. Көп әлін айта берсе көп. Жалпы осы жарыстарға қатысу үшін кім қаржыландырады, мемлекет тарапынан ба? Иә, ұлттық команда, штаттық командалардың дирекциясы бар, сол қаржыландырады. Ойыншыларға мысалы барлық басқармаларға ақша береді, спорт облыстық басқармаларға соғады. Облыстық дене шынықтыру және спорт басқармалары осы жарыстарды қаржыландырады дейсіз. Мына дирекция мысалы өз тарапынан медаль береді, мадақтама қағаздарын береді.
Женгпаздарга. Кин, женгпаздар, Азия, алим, брыжлик. Я, ну, саша, мне дойбы мин шахматы женгпаздары, улады, мумкин слига бар, неге, дүниежі жарыстарға баруға, соның ішінде, мысалы, екі жылдан болды, біз ойыншыларымыз, осы көру мүшесі зақымдаған, тіпті осы көрмейді, Никифоров Геннадий деген, Алматы қаласы. Сол әлемнің екі дүркін чемпионы болды. Қазір қатысып атқан ойыншылардың ішінде, Құрманбеков Мұрат деген, Алматы қаласынікі. Олды, мысалы, күміс жүлдегері болды әлем чемпионатының дойбадан. Басқа біздің мүмкіндігі шектеулі спортшылар, тек қана көру қабілеті төмен емес, басқа спортшыларымыз осы әлемдік додадағы жетістіктері туралы айтып кетсеңіз, қаншалықты алда, әлде кем тұстары бар ма дегенде? Жоқ, бар, мына тек қана біз мүгедектерін еткенде, олардың ішіне тек көру емес, есту қабілеті төмен, жерді тірек қимылы зақымдалған, аппараттары зақымдалған спортшылар бар. Солардың ішінде мысалы нелер бар, Азия чемпиондары, әлем чемпиондары, күміс жүлдегерлері бар, сол нелерін. Ол жан жақты барлық қалаларда айтып отырмын, бірнеше қалалардан бар өкілдері. Оны Шымкенттікі де бар, ненікі Астананікі де бар, Тараздікі де бар, Алматынікі де бар, жан жақты бар. Оларға қайта үкімет тарапынан қолдау көрсетеді жақсы, оның ешқандай өкпе жоқ. Енді сіз қаламызға 8-ді күні келдіңіз. Біраз байқаған боларсыз біздің облыста мүмкіндігі шектеулі спортшыларға қолдау қаншалықты өз деңгейінде көрсетіліп жатыр. Мен ұнады осы келгенде. Бізде де мына осы Ақтөбе облыстық мүмкіндігі шектеулі спортшылардың клубы бізді қарсы алғаны. Жәді өздері жылы қатысады, жәді ауа райына да жылы қатысады. Енді мына ойнап жатқан жері өте керемет, кен, барлық жағдайымызды істеп жатыр, соларға мысалы рахмет айтамын. Жәді бұл күні мен сол бастығыммен сөйлестім, Сокольский Наталья Сергеевнамен. Ол айтады, біздерге әйтеуір 2 гектар жер берді дейді, енді өзімізге спорт сарайын саламыз дейді, әдейі мүгедектерге. Ол өте қуанышты жағдай екен, өте жақсы. Көбінде өйткені ондай жоқ, мысалы қанша облыстарда болып жатырмыз, әдейі мүгедектерге арналған спорт сарайы жоқ. Ең бірінші сіздер салсаңыз да, сіздер ең бірінші боласыздар, қайда елдің алды боласыздар. Жалпы енді еліміз бойынша, сіз айттыңыз ғой, Астанада Қайсар деген атпен спорт клубы жұмыс жасайды. Дәл сондай клубтар басқа өңірлердің барлығында бар ма? Жоқ, кейбір нелерде жоқ. Кейбір облыстарда жоқ? Иә, кейбір облыстарда жоқ. Мысал үшін Батыс Қазақстан облысында жоқ. Олар қоғамдық бірлестігі есебінде. Сондай мына кейбір облыстарда да бар, бірақ та әлі дұрыс. Мысал жақсы дамығаны осы мына несі Алматынікі, Астананікі, сосын мына Өскемендікі, сосын мына Ақтөбенікі, жақсы. Жалпы енді дамыған емес, шет қалып жатыр дейміз. Осы мүмкіндігі шектеулі спортшылардың жағдайы жақсы болу үшін не қажет алдымен? Ең бастысы шында да сіздің облыс бастамақшы болады, шында да мүгедектерге арналған спорт сарай керек. Себебі көп талаптар, кәдімгі сауларға арналған спорт сарайлары олар талапқа сай келмейді. Олар не керек, әдей арнайы машинасын қоятын жері қойды. Сосын мүгедектердің машинасы. Сосын пандус деген бар, арбамен нететіндерге соларға не. Олардың мысалы әдей арнайы дайындалатын залы, әдей даже арнайы дәретханасы болу керек. Бәрісі сонда мысалы көбісі келмейді. Кейбір мысалы спорт сарайында немесе қонақ үйлері болады. Соларға мысалы арбамен келгенде кірілмейді есігіне. Дәретханасына жататын жеріне кірілмейді. Сол жері сәл қиынды. Ыңғайсыз. Иә, ыңғайсыз ол. Егер де мысалы сіздер салын деп жатсыздар, Наталья Сергеевна айтуы бойынша, ол енді біледі ғой талаптарды. Талапқа сай салынса, бәрекелді. Иә, әрине. Енді соңғы сұрағымыз, жалпы енді сіз мүмкіндігі шектеулі азаматтармен жұмыс жасайсыз. Олармен жұмыс жасаудың ерекшелігі неде? Ол шыдамды болу. Себебі мысалы үшін мына өзімді мүгедек болғасын, өзімді нетем, олар деген, бұлайша айтқанда, мысалы,
осы айтқанда капризный болады. Сезімтал. Иә, сезімтал. Мысалы, бірдеме сәл қатты айтып жүрсең, ренжиді, не тесі, осы мысалы, күлкімен, немен, әге, көке, сен жақсы, сенен жақсы адам жоқ деп дейтін, не тесі. Жұмыша, сол ең басты шыдамдық, сол. Ең басты сол. Себебі мен деген мысалы үшін, көру мүшелері, есту мүшелері, тірек қимыл аппараты жақын болған үш немен істеймін. Үш бағытта, иә? Үш бағыттағы спортшылармен мүгедек болған. Сол бәрісінің әрқайсына өзіне тіл табысу керек сол. Енді уақыт бөліп, сонау саладан келіп жатырсыз. Қош келдіңіз қаламызға. Жұмысыңызда сәттілік тілейміз. Әмин, рахмет. Ал біз өз көрермендерімізбен келесі бағдарламаға дейін қоштасамыз. Амандықпен жүздесейік. Рахмет, сау болыңыз.